саламатсыздар ма, құрмет көрермендер. 253 сеп, 6 сынып, математика мектеп баспасы. Машина дөңгелегінің диаметрі 4,3 метр. Дөңгелек минутына 233,3 бір айналым жасайды. Машинаның жылдамдығын тағындар. Сонымен тауып көрейік, бізде да берілген. 4,3 метр. Және дөңгелек минутына 233,3 бір айналым жасайды. Ең дейік оны. 233,3 айналым минутына. Табуымыз керек жылдамдықты, және уақыт бізде т, әзірше 1 минут болсын. Өйткені айналымды бізде 233,3 айналым минутына деп берілген. Т-ны 1 минут деп ала берейік. Және табуымыз керек жылдамдықты. Сонымен оқулықта бізде формула бар. С деген шеңбердің ұзындығы, пи көбейтілген д. Пи дегеніміз шеңбердің ұзындығының диаметрге қатынасы. Кез келген шеңбердің диаметр дегеніміз шеңбердің центр арқылы өтетін хорды. Және бір айналым, с дегеніміз бір айналымы шеңбердің ұзындығы. Және пи бізде жоқ шамамен 3,14 кетен. Енді сыны табайық бірінші. Пи дегеніміз 3,14 болды. Көбейту 4,3 метр. Тең табайық. 4,3-ті ондық бөлшек айландырсақ 4,3. Алымында бөлімді 25-ке көбейтсек 175 болады. 0,75 болады. Демек 3,14-ті көбейтеміз 0,75-ке. Көбейтейік, калькуляторымен көбейтейін, уақыт жоғалтпас үшін 3,14 көбейтілген 0,75. 2,155. 2,155 метр. Демек, бір айналымы дөңгелектің, немесе шеңбердің ұзындығы былайша айтқанда 2,155 метр. Енді 1 минутта қанша жол жүретінін табайық. Сонымен табатын болсақ бізде S, S көбейтілген N болады. S дегеніміз 2,155 көбейтілген 233,3. Бір өлшемге келтірейік. Бұрыс бөлшекке айналдырып жазайын екеуінде. 2,155 дегенін 2,355 десек болады. Және 355 пен 1-ді қысқартып берейік. 5-ке 271. Сонда 2,271. Және бұны бұрыс бөлшекке айналдырсақ 200-ден 2-ге өтсек 400. 71-ді қоссақ 471. Сонда 2,355-тің орнына 200-ден 471 деген санды қоям. Көбейту 3-ті жазам. 233-ке көбейтсек, ойша көбейтуге болады. Көрініп тұр, 699, оған 1-ді қоссақ 700 болады. Енді қысқаратын болсақ қысқартайық. 200-мен 700, 100-ге қысқарады, 2 қалады, мұнда 7 қалады. 471-ді цифрларының қосындысы 12, 12 3-ке бөлінеді, демек осы санның өзі 471-дің өзі 3-ке бөлінеді, демек 3-ке қысқартамыз. Ойша бөле берейік, 4 1-ден береміз, 17 5-ден береміз, 21 7-ден береміз, 157 болады, демек 157 көбейту 7 бөлінген 2. Енді калькуляторымен есепте салайын. 157-ні көбейтемін 7-ге. Және бөлшектің сызығы басқаша бөлу деген сөз. Бөлемін 2-ге. 549,5 болады екен. Демек тең, мұнда тең деп жазайын. 549,5 метр жүреді екен. Демек 1 минутта
машинаның дөңгелегі 549 бүтін 15 метр жүретін жылдамдықты табатын болсақ, есті бөлеміз уақытқа, естегеніміз таптық 549 бүтін 15 метр және 1 минут. Көрініп тұр, демек, санды бірге бөлсек, саны 3 шығады. Демек, минутына жылдамдық 549 бүтін 15 метр минут болады. Енді километр сағат қайландыра салайық. Ол үшін теңдейін. Метрді километрге айландыру үшін мыңға бөлі. Мөтірді сол ағарты 3 сан жылыштам. Өйткен мұнда шүнел бар. Демек, 0 бүтін 10-нан 5495 километр болады. Алынауымыз бізде 1 минут. 1 сағатта 60 минут бар. Демек, 60-тан 1 сағат. Демек, тең болады. 60 төңкеріледі. Бөлшекті бөлшекке бөлгенде бөлгішке кері бөлшекті көбейту керек. Демек, 60 көбейту болып ауысады. 0 бүтін 10495-ті. Демек, көбейтеміз 60-қа километр сағат болады. Сонымен калькулятормен көбейте салайын. 0 бүтін 10495 көбейтілген 60. 32 бүтін 197. Демек 32 бүтін 197 километр сағат болады екен жылдамдық. Жауабы сонымен. Жылдамдық бізде 32 бүтін 197 километр сағат болды. Сонымен берілген есепті шығардық. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.